Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның елшісі Мұхаммедке Алланың игілігімен сәлем болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Қадірменді жамағат, қадірменді ақсақалдар, ақжаулықты аналар, бауырлар, бір Алланың бір ерекше бір нығмет күндеріндеміз. Аллаға сан шүкірлер болсын. Бәріміздің осы Рамазан айында жалпы сыртқы көрінісімізде, жалпы ішкі жан дүниемізде ерекше өйткені «Әлі бі зікриллахи тәтмәиннул құлуб» жүректер Алланы еске алумен ғана тынышталады, рахат табады деп Алланың өзі қасиетті Құранда айтқан. Сондықтан бұл ораза айы, бұл Алланы ұлықтайтын ай, Алланы әрдайым еске алатын ай, сәресін ішіп жатқанда да, кешкі ауыз ашарда да біз міндетті түрде тілімізден Алланы тастамағандықтан біздің жүрегіміздің әрдайым тыныш болу жүрудің себебі осы болмақ. Қадірменді ағайын, осы Рамазандағы осы жалпы сезіміміз, Рамазандағы бір ерекше ішіміздегі бір Аллаға деген сүйіспеншілігіміз осы басқа айларда да өзінің жалғасын табуды Алла баршамызға нәсіп етсін ағайындар. Қадірмен жамағат, Рамазан айының ең бір ерекшелігі осы айда пенде Аллаға өзінің құлдығын білдіреді екен жамағат. Құл. Біз жамағат бәріміз құлмыз. Біз Алланың құлымыз. Алланың құлымыз. Өмірдегі құл ол қожайынның айтқанын екітпей орындайды. Отыр деген жеріне отырады, тұр деген жерде тұрады. Дүниенің құлы осы. Осы шынайы құлдық сезім Рамазан айында ерекше көрініс табады. Біз өзіміздің айтқанымызды істей алмаймыз жамағат. Өзіміздің күнделікті ешқашан біздің сөзіміз қайтарылмаған адамдармыз ғой біз. Біздің ақ дегеніміз ақ, қара дегеніміз қара, ешқандай сөзіміз жерге тасталмайтын адамдарымыз, бірақ осы Рамазан айында біздің енді сөзіміз тоқтады. Біздің үкім жүрмейді. Бұл жерде Алланың үкімі ғана жүреді болды. Алла жеме ішпе деді, жемейміз ішпейміз. Міне осы құлдық деген нәрсе жамағат осы. Сондықтан қадірменді ағайын, әркімнің жағдайы әртүрлі. Біреудің Алла тағала рызық несібесін кең қылып берді. Біреудің рызық несібесін тар қылып берді. Бұл рызық несібе Алладан. Бәріміз құлмыз. Бәріміз Алланың алдында, Алланың бұйрығы, Алланың пәрменінің алдында дізелеп отырған құл екенімізді әсте ұмытпауымыз керек. Міне, Рамазан айының бір үлкен бір ерекшелігі біздің құл екенімізді, біздің шынайы қожайын біз емеспіз. Қанша жерден дәулет болсын, қанша жерден атақ абырой болсын, бұл бір әшейін бір уақытша екендігі. Шынайы үкім, шынайы патша, шынайы қожайын кім екен? Алла тағала екен. Уәкул уәшрабу хатта ятабайян лакумул хайтул абьяду минал хайтил асвади минал фаджр. Қараңызшы, Алла айтып жатыр, жеңдер ішіңдер дейді. Қашанға дейін? Ақ жіп пен қара жіп анық болғанға дейін дейді. Жаңағы түніміз бен күнімізді айтып келе жатыр ғой. Сонда ең соңғы түннің ең соңғы уақытына дейін ғана жеңдер дейді. Таң намазы уақыты өзі кіретін кезде біз тоқтатып тастауымыз керек. Демек біз Алланың бұйрығына бағынып өзіміздің құлдық міндетімізді көрсетіп жатырмыз. Қадірменді ағайын, Рамазан айындағы біздің ең үлкен алатын біздің үлесіміз, несібеміз салмағымыздың азаюы, денсаулығымыздың жақсарып, иммунитетіміздің көтерілуі, бұл негізгі мақсат бұл емес жамағат. Негізгі мақсат бұл емес. Негізгі мақсат Алладан қорқу. Алла осы нәрсені біздің жүрегімізге баршамызға нәсіп етсін. Әрбір күнінде, осы ертең Алла бұйыртса, осы Рамазан айын әр қайсымыз өзімізше есеп қысап қыламыз. Жамағат, негізі есеп қысап қылу керек. Хазірет Омар айтады ғой, амалдарың таразыға салынудан бұрын
Өздерің бір таразылап өлшеп алыңдар дейді. Жамағат бір ертең осы Рамазанның ең соңғы күндері Рамазаннан біз қош айтысқан кезде бір өзіміздің бір амалымызды бір таразыға саламыз. Не істедік? Не істедім, не істемедім? Қандай ерекшелігім болды? Жалпы Алламен болған байланысым қалай? Деген сияқты есеп кітап болу керек. Біз дүниеге есеп жасаймыз жамағат. Дүниемізге, ақшамызға жұмсаймыз, біреуге береміз, біреуден аламыз. Бұның бәрі бізде түртулі тұр. Қағазымызда түртулі тұр. Жазып қоямыз, ұмытып қалмайын деп. Дәл осы сияқты дүниеге қалай есеп қысап жүргізсек жамағат, бұл ақыретке де кішкене есеп қысапты біз жүргізуіміз керек. Бұл өте маңызды нәрсе. Әсіресе ораза айындағы есеп кітап өте маңызды болмақ жамағат. Қадірменді жамағат, бізге ораза әділдікті үйретті. Әділ болу. Бәрімізде бір әділдік бар. Бәріміз астындамыз, ауызашардамыз. Бір дастархандамыз. Сіздің жеген нәрсесіні біз жеп жатырмыз. Бір намаздамыз, бір саптамыз, бір тарауихтамыз. Ешкім бөліп жатқан жоқ. Міне бір шынайы бір үйлесімділік. Осы оразаның жалпы біздің бір көңілімізге салатын бір үлкен бір ерекше бір сезім жалпы әділ болу. Бәріміз бір уақытта сәрешеміз, сәйелен бір уақытта тоқтатамыз. Бәріміз бір уақытта ауыз ашамыз. Бұл жерде ешкім бөлінбейді. Бәріміз бірміз. Бәрімізде теңдік. Бұл дүниеде теңбіз бәріміз. Ал дәреже ол Алланың құзырында. Ол дәреже немен беріледі? Ол шынайы тақуалықпен Алладан қорқумен беріледі. Шынында да жамағат, осы Рамазан айында біз жылдар бойы бізге өзінің үкімін жүргізіп келген нәпсімізді былай біраз тежедік. Шынында да ғой, бір нәпсімізді кішкене бір ұстап алған сияқтымыз ғой. Қимылдатпай бір бекем ұстап алғандаймыз. Шынында да бұл Рамазан айы жеңіс айы. Біз сол айлар бойы соның айтқанын қылып қоя беретінек, соның сылтаурата беретінек, біреумен ашуланып төбелесіп қалсақ та, сол нәпсім кінәлі, өзімді ұстай алмай қалдым, біреуді ұрып қойсақ та, сол нәпсім кінәлі деп бүкіл бәрі нәпсінен, шайтаннан кінәлінің бәрін қылдық та, енді қарасақ, сол бізді жамандыққа, күнәға итермелеп жүрген нәпсі міне енді тізгінделді. Ең тізгінделді. Бұл нәпсіні тізгіндеудің керемет жолы жамағат бұл ашығу екен ғой. Адамның қарнының ашуы, адамның шөлдеуі. Міне осы нәрсе нәпсі үшін бар ғой, ауыр соққы. Сондықтан Алланың бізге Рамазан айының парыз етуінен мақсаты біздің пайдамыз үшін екен ғой. Сонда біздің жақсы болуымыз. Өйткені аш болсақ, сәл қиналсақ қана мына өмірдің мәнісін түсінеміз. Жан жақтың мәнісін түсінеміз, адамдардың жағдайын түсінеміз. Ал егер әрдайым тойып жүретін болсақ, біз еш ойланбаймыз, біз пендеміз. Бұл нәпсі деген нәрсе, ол салсаң семіре береді. Осы Аллаға сан шүкір, осы имандылыққа бет бұрдық. Имандылыққа бет бұрғаннан кейін кейде әрқайсымыз біз өзіміз бір ойланып отырып, біз неге өкінеміз? Сол осы имандылыққа бет бұрудан алдыңғы өмірімізге өкінеміз. Қаншама өмірімізді зая кеткіздік деп бір жағынан ашулансақ, бір жағынан күлеміз. Е, Аллаға шүкір, Алла маған нәсіп етті ғой. Өзінің үйіне баруды нәсіп етті. Тарауих намазда сапта тұруды нәсіп етті. Кеше бұның не екенін мен білмей жүр едім ғой мен. Бірақ Алла менің көңіліме салды. Е, Алла өзіңе шүкір деп біз былайша айтқанда өзіміздің Аллаға деген разылығымызды, Аллаға деген бір өзіміздің тәубемізді білдіріп қоямыз. Сондықтан қадірменді ағайын, Рамазан айының бір үлкен бір ерекшелігі, бұл айда жасалынған амал ықыласпен болу керек. Мен сома Рамадана имана ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддам мин занби. Осы біздің айтып жатырған негізгі мақсатқа жету үшін бізде ықылас болу керек, шынайылық болу керек,
Şınayı Allah'dan korkumuz gerek. Kim de kim Ramazan ayının orazasın şınayı niyetpen savabın Allah'dan gana ümit etip birilerinin aytkanı kerek jok. Bizdin mına aksakal orazan tastamaydı. Namazı tastamaydı. Bul kajılıkka barıp kelgen. Onday maqtawlardı birüdün kütüdün kerek jok. Allah bizde ol närsege muhtaç kılmasın bizde. Paygamberimiz aşık aytı. Kim degim Ramazan ayının orazasın şınayı niyetpen, ıhlaspen, Allah'dan savabın ümit etip ustaytın bolsa, ol adamın aldıngı istelgen künaları keşirip ketetti. Sota jamaat, şında da ruhani turguda biz tazaruvumuz üçün, ruhani turguda bir kemeldikke jetuvimiz üçün bizde şınayı ıhlas bolu kerek, şınayı Allah'a degen takvalık bolu kerek. Осы уақытта біз негізгі мақсатқа жетеміз. Қадірме жамағат, қанша минутымыз қалды? 3 минут қалдымыз ба? Бір жағдайды айтам да, сонымен уақыт тамамдайын. Қадірме жамағат, Хазірет Али, Алла ол кісіге разы болсын. Кеше айттық, пайғамбарымыз Али пайғамбарымыздың күйеу баласы ғой. Өзінің қызына Фатиманы беріп отыр Алиге. Сол Алидің есігін қағып, намазға тұрып, кішкене құлшылық етпейсіңдер ма деп, осы Рамазанның осы ең соңғы күндерінде пайғамбарымыз күйеу баласы мен қызының есігін қағатын болған. Тұрыңдар деп. Қараңызшы. Осы Али айтып, қадірмен жамағат. Пайғамбарды түсімде көрдім дейді. Пайғамбарымызды түсімде көрдім. Пайғамбар дүниеден өтіп кеткен ол уақытта. Хазіреті Омардың уақытындағы жағдай ғой. Сол кісінің уақытында дейді, бір күні түс көрдім дейді. Түсімде пайғамбарымызды көрдім дейді. Пайғамбарымызды көрдім. Қандай жағдай? Мешітке барып, пайғамбарымыздың артында тұрып, таң намазын оқыдым дейді. Пайғамбарымызбен бірге таң намазын оқыдым. Таң намазын оқып болғаннан кейін мешіттен шығып бара жатырмын дейді. Мешіттің есігінің алдында бір әйел қолында табағы бар дейді. Табақта құрма бар екен. Сонда әлгі әйел маған айтты, мына табақты пайғамбарымызға Алланың елігімен сәлем болсын, сол кісіге апарып беріңіз деп маған табақты берді дейді. Жамаға түстегі жағдай бол. Хазірет Әли түсін айтып жатыр. Сонымен сол әйел айтқандай сол табақты алдында пайғамбарға апарып бердім. Пайғамбарымыз сол құрмадан алып, менің аузыма бір құрма салды дейді. Алланың құдіреті дейді, құрманың тәттілігі, құрманың кереметтілігі дейді. Аузымнан құрманың дәмі дейді, керемет ұнады дейді. Біреуін жеп алдым дейді бір құрманы. Екінші құрманы сұрай бергенімде, ұйқыдан оянып кеттім дейді. Сөйтсем таң намазға азан айтылып жатыр екен дейді. Дәретімді алып мешітке бардым. Таң намазын оқыдым дейді. Хазіреті Омардың артында тұрып таң намазын оқыдым. Намазды оқып болғаннан кейін мешіттен шығып бара жатырмын дейді. Қарасам бір әйел тұр екен, қолында бір табақ бар, табақтың ішінде құрма бар дейді. Сол маған тұрып айтты: "О Али, мына құрманы Хазіреті Омарға апарып берсеңіз деп маған табақты берді дейді. Бір табақ құрманы алдында Хазірет Омарға апарып беріп едім. Хазірет Омар сол табақтан алды да менің аузыма бір дана құрма салды дейді. Құрманың дәмінің тәттілігі, кереметтігін дейді. Сөз жоқ дейді. Сонда сол құрманы жедімде тағы да бір құрма сұрадым дейді. Тағы да бір құрма беріңізші деп едім. Хазірет Омар айтты дейді: "Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям саған екінші құрманы берген жоқ қой" деп айтты дейді. Субханалла. Сонда Хазірет Омар осы сөзді айтқаннан кейін Али айтады: "Қатты ойланып қалдым" дейді. "Ей момындардың әміршісі, сіз" дейді, "мен көрген түсті көрдіңіз бе? Әлде Алла Тағала сізге бір осы түндегі жағдайды білдіріп қойды ма" дейді ғой. "Түсті көрдіңіз бе, мен көрген түсті? Әлде Алла сізге білдіріп қойды ма" дейді. Сонда Хазірет Омар айтады: "Түсте көрген жоқпын" дейді.
Hiç nerse görgün jokmun deyit. Bırak mına sözde aytat. Eger de kim degim deyit. Allah'a şınayı ıhlas tanıtatın bolsa, şınayı Kudaydan korkatın bolsa deyit. Ol barlık nerseni Allah'ın nuru men köret deyit. Onda jan jaqqa Allah'ın nuru men qaraytın bolup qalat degen sözde aytı deyit. Qaraңшы. Allah'ın nuru men qarau degen söz jamaqat biz oturup alıp ne boladı? Kim ne istedi? Onun bärin bilip oturu bizge kerek nerse emes. Ol qajet emes bizge. Bizdin birüdin ne istep atqanı, üyinde ne istep atqanı oturup alıp bilip oturu ol bizge maңызды emes ol. Bu jerdegi Allah'ın nuru men qarayt degen söz kimdegim şınayı ıhlasты Allah'dan korkatın bolsa ol pendesin Allah tastamaydı. Her daim ol pendesin özünün kamkorunda, özünün jardeminde, özünün panasında ustaydı ol pendesin. Көрдіңдер ме? Соттан жамағат бізге шынай Алладан қорқу керек. Шынай ықылас бізге берілетін болса, бізге жамағат екі дүниенің жақсылығын беріпті. Кімге Алла даналық берсе, кімге Алла ықылас берсе, кімге Алла шынайы Алладан қорқу сезімін нәсіп етсе, ол пендесіне Алла екі дүниенің жақсылығын берген болады. Алла баршамызға жар болсын. Қасиетті Рамазан айының соңғы күндерінде Алланың өзінің разы болған тәрізде құлшылық етуіміз Алла Barşamızga nasip olsun. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Allahu Ekber.